Қайырлытан, Хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуанша Саңғызы. Салықтан жалтарып жүрген кәсіпкерлер бар. Олар тауарды сатып, төлемді мобилді аударым арқылы қабылдайды. Тесінше пайданың бір тиынның да қазынаға қоспайды. Ал бұл заңсыз. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитеті хабарлады. Елде мобилді аударымды кәсіпкерлік мақсатта пайдалануға тыйым салынған. Енді жауапты органдар 2025 жылға дейін кезең-кезеңмен аударымдарды бақылауға алуды жоспарлап отыр. Нақтырақ айтсақ, 3 ай бойы тұрақты түрде шотына 100 адамнан ақша түскен азаматтар назарға ілінеді. Биыл мемлекеттік қызметкерлер мен олардың жұбайлары тексеріледі. Келесі жылы квазимемлекеттік сектор мен мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері, одан кейін жеке кәсіпкерлер назарға алынады. 2026 жылға қалған азаматтардың банк шоттары бақыланады. Жеке мақсаттағы пайдаланылатын мобильді аударымдарға ешқандай шектеу жоқ. Мысалы, кез келген азаматтың жеке мақсатта аударымдар болады. Ол туысқандарына аударым жасау мүмкін, ата-анасына, баласына, тағы да басқа, мысалы, достарына, бір-біріне, мысалы, туған күніне сыйлық жасау мүмкін, Құдай жолына, мысалы, немесе бата не той болып жатады, сондай нәрселерге аударылған ақшалардың ешқайсына да салық салынбайды. Шығыс Қазақстан облысында телефон алаяқтары көбейіп кетті. Оңай олжа табуды көздеген азаматтар бірнеше зейнеткерді алдап миллиондаған теңге ұрлаған. Өскеменде соңғы 2 ай ішінде ақша бопсалау бойынша 40 дерек тіркелген. Тәртіп сақшыларының айтуынша алаяқтар арнайы сценарий бойынша жұмыс істейді. Толығырақ келесі материалда. 79 жастағы Людмила Соловьева бірнеше жыл бойы жинаған ақшасынан айрылды. Алдымен өзін тергеушімін деп таныстырған азамат қоңырау шалып, немересінің көлікпен адам қағып кеткенін айтқан. Зейнеткер жағдайды бейбіт жолмен шешу үшін қолындағы 1 миллион теңгесін бере салған. Маған ер адам хабарласты. Жол апатына немерем кінәлі деп айтқан соң сеніп қалдым. Мәселені шешу үшін 5 миллион теңге сұрады. Ондай қаражат жоқ деген соң 1 миллион жететінін айтты. Шаһарда осы тектес қылмыс түрі азаймай тұр. Тәртіп сақшыларының айтуынша алаяқтардың ізіне түсу өте қиын. Себебі олар хабарласқан телефон нөмірлері өзге елдерде тіркелген. Полиция қызметкерлері бұл звондап, олардың туыстары немесе немерелер жол апаты оқиғасына ұшырады, полиция қызметкерлері кеп сізден ақша алады деген қоңыраулар ұялы телефондарына немесе үй телефондарына звондаған жағдайда дереу телефонды қойып, өзінің туыстарына немесе сол немерелеріне оларына звондап, олардың қайда екендігін біліп, және де сол телефон қоңырауларын тоқтатып, полиция қызметкерлеріне қоңырау шалуын сұраймыз. Құқық қорғаушы Алексей Башков қылмыскерлердің зейнеткерлердің жеке басына қатысты ақпаратты алу бойынша сыбайластары бар деген пікірде. Өйткені олжа тапқысы келетін тұрғындар өз құрбандарының мекен жайында біліп отырады. Әрине, адамдардың көбі сене қоймайды, десе де кәрі адамдар алаяқтардың шырмауына оңай ілігеді. Себебі қоңырау шалғандар олардың аты жөнін біледі. Алаяқтарға кей тұрғындардың жеке басына қатысты ақпараттар қолжетімді. Осы жағын анықтау керек. Ал полицейлер бұл пікірмен келіспейді. Бөтен адамдардың халыққа қызмет көрсету орталықтарының мәліметтерін алуға құқығы жоқ. Өскеменде осындай қылмыстың тағы бір түрі белең алып барады. Алаяқтар банк салымшыларына қоңырау шалып, несиені онлайн түрде жабу керек деген желеумен алдап кетеді. Облыста осындай 300-ден астам факті тіркелген. Келтірілген шығын миллиондап есептеледі. Өңірде алаяқтықпен күрес шараларын күшейту мақсатында киберполиция бөлімі ашылмақ. Сонымен қатар халықты барынша ақпараттандырып, алдын алу шаралары қолға алынады. Киберполиция қызметі елімізде алғашқылардың бірі болып Астананың Есіл ауданында құрылды. Тәртіп сақшылары заманауи құралдармен қамтылған. Бұл іске IT мамандар да жұмылдырылыпты. Нәтиже бар. Осы жылдың 4 ай ішінде интернет алаяқтық бойынша 200 қылмыстың беті ашылған. Сотқа 150-ден астам іс жолданды. Ақмарал Есімханова, Вячеслав Ветлугин және Дмитрий Пыхтин, Хабар 24. Маңғыстау облысында Атамекен ауылдық округінің тұрғындары жолдың ойшұқырын өздері тегістеуге мәжбүр. Елді мекен Ақтаудың іргесінде тұрса да жолдың сапасы сын көтермейді. Жүргізушілер асфальт ойылған жермен қозғалатын көлік жиі бұзылып, жаңбырлы күнде жайып жүрудің өзі мұң екенін айтады. Бұл мәселеден мұнайлы ауданы әкімдігі хабардар. Жауаптылар ауыл ішілік жолдар қайта төселеді дейді. Ал бұл жұмыс қашан басталады? Оның жауабын Талғат Исламұлы іздеп көрді.
Атамекен ауылдық округінде 43 мыңнан астам адам тұрады. Елді мекен 11 тұрғын үй массивіне бөлінеді. Көше жолдары мүлдем толық жөндеу көрмеген. Әсіресе қалаға шығатын жолда таңертең және кешке көлік қозғалысы қиындайды. Себебі ойын шұңқырлы жерлер көлік жылдамдығын асыруға мүмкіндік бермейді. Мезі болған тұрғындар ескі асфальт бетіне бетон сынығы аралас цемент құйған. Алла разы болсын жігіттерге. Бұрынғыдан жақсы, мына жер масқара болып тұр. Бұрын шұңқырайды, яғни мектепке күнде келеміз ғой. Халқы тығыз қоныстанған ауылға асфальт керектігі 2007 жылдан бері айтылып жүр. Кезінде саяжай болған елді мекен қазір мұнайлы ауданына қосылған, бірақ содан бері мәселе шешілген жоқ. Бұған дейін көпшілік бірнеше рет жиналып, көшелердің кем-кетігін өз күшімен жамап жасқаған. Әкімшілік ешкім көмектеспей, өз қалтамызда қаражат шығарып, өзіміз құйдық. 5 қалта цемент кетті. Осылайша тұрғындар 2,5 және 3 шақырымдық қос көше жолын қалпына келтірген. Әкімдік өкілдерінің сөзінше аудандық маңыздағы тас жолды толық жөндеу биыл атқарылатын жұмыс жоспарына енгізілген. Яғни ескі жол сүріліп, жаңадан асфальт төселеді. Ол жердің шұңқырларын бітемей отырған себебіміз, себебі ол жерде уже жаңа жол реконструкцияланды. Қазір мына қайта сараптамадан өтіп, қаражаты нақтыланып жатыр. Ол жұмыстар жеңімпазды анықталды, бұйыртса республикалық бюджеттен қаражат бөлінген жағдайда бұл жұмыстарда басталады. Бұйылы мұнайлы бюджетінен 33 миллион теңге қаралған. Бұл қаражат Атамекен, Баянды, Батыр, Маңғыстау ауылы жолдарын жөндеуге, сондай-ақ жүру сызықтарын сырлау және жол белгілерін орнатуға жұмсалып жатыр. Аудандық маңыздағы жолдардың жалпы ұзындығы 91 шақырым, соның 1000 шаршы метрінің ой шұңқыры осы айда бітеледі. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Петропавлда әрбір төртінші көпқабатты тұрғын үй жылыту маусымына дайын емес. Жаз айларында тұрғындар құбырларын бір рет сынақтан өткізіп, жуып шаю жұмыстарын жүргізуге тиіс. Әзірге мамандар 300-ге жоқ мекен жайды тексеріп, оң қорытынды шығарған. Қыстың қамы туралы аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтады. Қыстың қамын жаз ойла. Бұл үйдің тұрғындары жылыту маусымына ерте қамданады. Әр подъездің құбырын жоғары қысыммен тексеріп, осал жерлерін жөндейді. Содан кейін барып, жүйені толық жуып шаяды. Егер құбырларды қысыммен тексермесе, қыстың суығында сыр беруі мүмкін. Онда жағдай қиын болады. Сондықтан бұл жұмысты уақытында жүргізген жөн. Аязда алаңдамайсың. Жылыту жүйесі тексерістен өткеннен кейін үйдің қысқа дайын деген төлқұжаты беріледі. Қазір Петропавлда 1100-ден аса көпқабатты үй бар. Өкінішке қарай кейбір тұрғындар бұл жұмысқа күздің қара суығында бірақ кірісет, дейді мамандар. Жыл сайынғы маусымда бір 20-30 көпқабатты көппәтерлі үйлер осы жұмысты уақытында өткізбейді. Сондықтан ол үйлер жылыту маусымы басталып кеткеннен кейін қазан айынан ішіне дейін жасайды сол кезде ғана. Сол үйлердегі айтынатымыз осы жылыту маусымына дайындықты кешіктірмей бірінші қыркүйекке дейін өткізулерін сұраймыз. Өйткені жылу қыркүйектің ортасына қарай беріледі. Қазір қалада жерасты құбырларын жөндеу жұмыстары да қатар жүріп жатыр. Осы жазда қала бойынша 6 шақырым құбыр жөнделеді. Оған жылу мен қамту компаниясы 625 миллион теңге бөлді. Сонымен қатар олардың есебінен негізгі магистральдің бір ауыстырылып жатыр. Ал жылу электр орталығында былтыр құлаған құбырдың құрылысы келесі жылы аяқталады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, хабар 24. Ауыл шаруашылығы саласына мамандарды дайындайтын кейбір колледждердегі техника ескі. Ал кәсіпорындар мен шаруа қожалықтары жаңа құрал жабдықпен жұмыс істейді. Бұл мәселе кадрлардың сапасына қалай әсер етеді? Аслан Абуталипов әңгімелейді. Шағалалы ауылындағы жоғары агротехникалық колледжінде 400-ден астам студент білім алады. 11 мамандық бойынша даярланатын жастар аграрлық сала үшін ауадай қажет. Қордаланған мәселелердің бірі болашақ механизаторларды оқытып үйрететін техника паркі едәуір ескірген. Мысалы, трактор және комбайн 10 жыл бұрын алынған, ал Кировец үлкен тракторы жиі сынып қалады екен. Бірақ бұл студенттердің білім сапасы мен дайындығына әсер етпейді, дейді оқытушылар. В принципе, она нормальная техника. Техниканың жағдайы жаман емес. Өзіміздің 300 гектарда егін алқаптарымыз бар. Сонда осы техникамен жұмыс істейміз. Ескі техникаға байланысты жетіспеушіліктерді дуалды оқыту және әлеуметтік серіктестік арқылы шешеміз. Біздің студенттер ауылдағы ірі ауылшаруашылық кәсіпорындарында практикалық сабақтарға барады. Сол жерден тағылымдама өтіп, бастапқы тәжірибе жинайды. Ол жерде жаңа және заманауи техника бар. Сондықтан студенттердің дайындық деңгейі жақсы. Оған дәлел колледж
түлектерінің 70%-дан астам жұмысқа орналасуы. Ал Краснояр ауылындағы колледжінде жағдай керісінше, бұл жерде студенттер судай жаңа техникамен жұмыс істейді. 2021 жылы жас маман жобасы аясында оқу орнына шетелде шығарылған заманауи комбайн және екі трактор алынған. Работа с новой техникой. Жаңа техникамен үйрену студенттерге бірқатар артықшылықтарды береді. Жаңа техникада электроникалық бөлшектері көп және компьютерлеуі жоғары. Оны меңгеру үшін біраз уақыт керек. Ал біздің шәкірттер техниканың негіздерінен бастап бәрін колледжде үйренеді. Сондықтан ертең оларға жұмыста оңай болады. Әлбетте студенттер кәсіпорындар мен шаруашылықтардан практикадан өтеді, бірақ заманауи техникамен жұмыс істеу негіздерін колледжде үйретеміз. Өңірде ауыл шаруашылық мамандарын даярлайтын 16 колледж бар. Олардың көбісі соңғы 4 жылда жаңа техника және құралдармен жабдықталған. Аграрлық сала үшін мамандарды дайындауға кәсіпорындар мен шаруашылықтар да атсалысады екен. Болашақ кадрларды дайындауға тек қана колледждің ғана күші жұмсалмайды, және біздің серіктестіктеріміз бар, сосын жұмыс берушілеріміз бар. 5 колледжіміз ауыл шаруашылық техникасын алған болса, мынау жас маман бағдарламасымен, бұл жерлерде компетенциялық орталықтар ашылған. Басқа колледждардан бұл маман бағдарламаға лекпеген колледждар осы колледждарға келіп, осы компетенциялық центрларда білім ала алады және практика өтеді. Ауыл шаруашылық техникасын сатып алу оңайға соқпайды, дейді колледж басшылары. Өйткені жаңа комбайн мен тракторларға баға шарықтап тұр. Ол үшін жүздеген миллион қаржы қажет. Сондықтан оқу орындарын жаңа техникамен қамтамасыз ету бюджет есебінен қаражат бөлінуіне немесе жас маман жобасына байланысты. Аслан Әбутәліпов, Виктор Поляный, Ақмола облысынан, хабар 24. Шетел жаңалықтары. Пакистанның Бажаур қаласында жарылыстан 40 адам қаза тапты, тағы 130-дан астам тұрғын жарақат алған. Саяси партияның ереуілі кезінде жанкешті өзін жарып жіберген. Әзірге лаңкестік әрекетті нақты қай топтың және не үшін жасағаны белгісіз. Жаралыларды провинция орталығы Пешавар қаласындағы ауруханаға жеткізу үшін тікұшақтар да тартылды. Газа секторының Хан Юнис қаласында жүздеген палестиналық шеруге шықты. Олар елдегі саяси екі ұйымның арасындағы алауыздыққа қарсы бас көтерді. Осының алдында Мысыр астанасы Каирде Палестина автономиясының президенті Махмуд Аббас пен Хамас ұйымының арасындағы келіссөз нәтижесіз аяқталған болатын. Сарапшылар бұл алауыздықтың 16 жылдан бері жалғасып келе жатқанын айтады. Тұрғындар одан да Газа секторындағы электр жарығы мен газ беру мәселесін шешкен дұрыс деп санайды. Нигерде тағы да шеру өтті. Әскери төңкерісті жақтайтын мыңдаған адам бұл жолы Францияға қарсы наразылық білдірді. Жұрт ұрандатып, елшілік ғимаратына тас лақтырды. Францияның туын өртеді. Айта кетейік, әлемнің біраз елі Нигерде болған. Төңкерісті қатаң сынап, мәселені бейбітшілмен шешуге шақырып отыр. Сонымен қатар қамауға алынған президентті босатуды талап етіп жатыр. Қазір бұл елдің шекарасы жабық. Нигер бойынша коменданттық сағат жарияланған. Катар астанасы Дохада жаңа әлемдік рекорд орнады. Ян Руз есімді спортшы 185 метр биіктікте 150 метрге созылған арқан үстімен жүріп өтті. Бір таңқаларлығы арқанның жуандығы небәрі 2,5 сантиметр болған. Бұған дейін әлемде ешкім бір ғимараттың екі ұшына тартылған арқан жолмен мұндай қашықтықты бағындырмаған. Спортшының айтуынша, рекорд орнату үшін біраз уақыт оңтайлы сәтті күтуге тура келген. Өйткені екпінді жел қатты кедергі келтіріпті. Астаналық Алтын би театрының оқушылары Марокко корольдігінде өтіп жатқан бейбітшілік балалары халықаралық би фестиваліне қатысты. Бұл туралы Рабаттағы еліміздің елшілігі хабарлайды. Осымен 15-ші рет ұйымдастырылған фестивальге 28-ден астам мемлекеттің өкілдері жиналды. Халықаралық шараның мақсаты елдер арасында достық қарым-қатынас орнату және бүкіл әлемде бейбітшілік мәдениетін кеңейту. Өнерпаз балалар жергілікті тұрғындардың көңілінен шықты. Фестиваль 1 тамызға дейін жалғасады. Бүгінгі шараға қатысқаныма қуаныштымын. Қазақстандық достар таптым. Олардың елі мен жері жайлы білдім. Өнерлеріне тәнті болдым. Біз өз отанымызды, Қазақстанды өте жоғарғы деңгейде түрлі билермен қазақша, нақышта, дәстүрлі ән, домбыра, эстрадалық әндермен таныстырдық. Осы фестивальда өзімізге көптеген достар таптық. Украина, Татарстан, Қырғызстан, Франция. Осындай фестивальдар біздің елімізде де болғаны қалаймыз. Ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.